Ali radıyallahu anhu aytkan eкен. Пайғамбарымыздың күйеу баласы Али, "Мен хараджа мин бейтихи иля шираил адхия." Кимде-ким базарға құрбандық сатып алам деп шыққан болса, bir қой сатып алам деп, bir үй сатып алам деп шыққан болса, "Кана лаху би кулли хутватин 10 хасанат." Ар bir қадамына 10 жақсылық жазылады. Ар bir қадамына 10 жамандығы өчіріледі. Ар bir қадамына 10 даражасы көтеріледі, Аллахтың астында авторитеті көтеріледі деген екен. "Уайда такаллама фи шираиха." Барып базарда біреумен саудалашты. Біреу 15 мың деді, қойды, сен 10 мың дедің, саудалашып атасың. Базарда саудалашабыз ғой. Ошол ар bir сөйлешіп атқан калимаң тасбих болып есептеледі дейді. Кейін бір баға кеңеш келішіп алыңардағын ақшаңды чөнтөктен шығарып, ақшаңды есептеп беріп атқанда ар bir тиының 700 хасана. Бикулли дирхамин 700 хасана. Ар bir тиыныңа 700 жақсылық жазылады деді. Ар bir есептеп атқан тиыныңа. Үйіңе жетелеп келдің, қойыңды, үйіңді үйіңе жетелеп келдің дағын, жерге жығыттың, ошол уақытта асман жердегі бардық періштелер саға истихфар келтіріп тұрады дейді. Андан кейін аны мууздадың дейді. Мууздағаныңда ар bir аққан тамчысынан 10 періште жаралып, қияматқа чейин саға истихфар келтіріп тұрады. Андан кейін дейді, анын терісін сыйырып тұрып, еттерін кескелеп майдалып пакетке салабыз ғой. Ар bir кескілеген етіңден дейді, bir құлды азат қылғандың соғы жазылып, бірден Исмаил алейхиссаламды құтқарғандың соғын аласың дептір. Мінеке, келіңіздер, ар birimiz бірден Исмаилді құтқаралы иншалла.